Құрметті студенттер, көліктерде пайдалану материалдары пәні бойынша 10-шы дәрісімізді бастаймыз. Яғни майларға арналған қосымдарының қасиеттері және олардың әсерлесу механизмі. Қосымдарды қолдану бойынша танысамыз. Бір функционалды қосымдардың түрлері және әсер ету механизмі, көп функционалды қоспалар, сонымен қатар мотор майларға арналған қосымдардың композициясымен таныс боласыздар. Мақсатымыз қосымдардың қасиеттері және әсер ету механизмін зерттеу болып табылады. Қазіргі заманғы жоғарғы күшейтілген дизельдер және карбюраторлы қозғалтқыштар үшін жоғары сапалы мотор майлары қолдануы талап етілуде. Майлардың пайдалану қасиеттерін жақсартудың ең әсерлі және арзан тәсіл арнайы қосымдармен қоспалау болып табылады. Қосымдар күрделі химиялық элементтер май сапасын көтеру және жаңа қасиеттерін беру мақсатымен 20-30% және де одан жоғары шоғырлануымен май құрамына қосады. Функционалды әсеріне байланысты қосымдар тотығуға қарсы, жегідеге қарсы, жуушы, тисперсті тозуына қарсы, тұтқырлықты, депрессорлы және көбікке қарсы болып табылады. Мұнай құрамына қосымды белгілі бір қасиетін жақсарту немесе енгізу үшін қосады. Мысалы, қатаю температурасын төмендету үшін депрессорлы қосу. Бірақ жиі түрде майдың бірнеше қасиеттерін жақсарту мақсатымен көп функционалды қосымдарды кеңінен қолданылады. Қосымдарының негізгі мақсатына басқа майдың функционал сапасын көтеру, олар бір қатар басқа талаптарға сай болу керек. Майда жақсы еру, сақтағанда және қоршаған температура өзгергенде тұмбаға түспеу керек. Термиялық және химиялық тұрақты болу қажет. Қозғалтқышта қолданғанда өзінің функционалды мақсатын өзгертпеу, майдың басқа қасиеттерін бұзбау және тағы басқалар. Қосымдарды жобалауға және олардың әсер механизмін зерттеуге кеңес ғалымдар үлкен үлес қосқан болатын. Олар Крейн, Кулиев, Папок, Рамая, Иванов, Санин, Исагулянс, Благовидов, Заславский, Випер және осы сияқты ғалымдар үлкен үлес қосты. Тотуға қарсы қосылымдарға мән беретін болсақ, іштен жанатын қозғалтқыштағы майдың ұзақ уақыт бойы жұмыс істеудің талаптарының бірі жоғары температурада тотуға қарсы тұрақтылығы болып табылады. Тотуғу процесіне бөлшектердің материалдары, яғни темір, мыс, бірінші тотуғу заттары және майдың химиялық құрамы каталитикалы әсер етеді. Тотығуға қарсы ең көп тараған акил фенолды қосымдар, оның санына ең әсерлі ионол, амин тәрізді қоспалар, күкірт, азот пен фосфор, азот пен фенолды гидроксил жатады. Көмірсутектерінің автототығуын тізбекті процесс сияқты қарастыратын болсақ, тотуға қарсы қосымдарының әсерін түсіндіруге болады. Мұнда реакция тізбектерінің пайда болуы және дамуы радикалдар арқылы жүреді. Демек, радикалдардың тұрақты молекулаларына немесе реакция өнімдерінде пайда болуы мен жиналуы тотуғу процесінің тезеуштігі жатады. Қосымдар бірнеше бағдармен әсер етеді. Тотығу процесін тежеуішті арқылы майдың жұмыс істеу индукционды мерзімін ұзартады. Тотығу кезіндегі түзілетін аса гидрокүйдіргішті бұзу арқылы тізбектердің тармақталу реакцияларын тежеуіштеу болып табылады. Одан басқа тотуға қарсы заттар көміртектерінің тотуғу өнімдерімен өзара әрекеттесіп жаңа заттарды түзіле алады. Ол заттарда тотуға қарсы және тотуғу процесін тежеуіштейтін қасиеттерге өте жоғары. Жегідеге қарсы қосылымдарға
тоқталатын болсақ, антифрикционды материалдар ретінде түсті металдарының қоспасын қолдануы мотор майларының жегідеге қарсы қасиеттерді көрсету қажеттілігіне әкеледі. Қосымсыз майлар мойын тіректердегі мыс қорғасының қоспаларынан жасалынған ішпектердің сенімді және ұзақ жұмысын қамтамасыз ете алмайды. Антифрикционды қоспаларының жегідегісі оларға қышқылдарының және пайдалану процесінде тотыққан май өнімдері әсерінің нәтижесінде болады. Жегіде процесі екі фазадан тұрады. Бірінші фазада тотығу агенті металмен әрекеттесіп, сәйкес тотықты түзіледі. Екінші фазада тотық органикалық қышқылмен әсерлесіп, оның ішінде еріп кетеді. Тотығуға қарсы қосымдар ретінде әртүрлі қоспалар ұсынылады. Трибутилфосфид, трифенилфосфид, күкіртілген май, сілтілі және сілті жер металдарының алкил фенолаттар және тағы басқалар. Бұл қосымдардың әсер механизмі метал бетіндегі қорғау шаранағын түзілу, ол жегідені туғызатын заттарының әсеріне кедергі жасайды. Сонымен қатар күрделі процесс, оның сипаты, жылдамдығы және тереңдігі қосымның құрамына, оның қоспасына, сонымен қатар өзара әсерлесуіне тәуелді. Метал бетіндегі қорғау шаранағы екі сатыда түзіледі. Ең алдымен тотығуға қарсы қосымының металмен өзара әсерлесу нәтижесінде метал бетінде қорғау қабаты түзіледі. Одан кейін оның үстінде адсорциялы күштерінің әсерінен жаңа қабаттар пайда болады. Метал мен қосымның әр теруіне өзара әсерлесуінің тиімділігі байқалады. Яғни белгілі температура аралықтарға ие. Күкірт және фосфорлы қосымдар үшін мұндай температура аралығы 80 градус пен 120 градус аралығында. Төмен температураларда қорғау шаранағының қайтып түзілуі баяу жүреді. Температура 120 градус Цельсия асқанда қорғау шаранағы бұзылады. Алайда тәжірибемен дәлелдегендей, бөлшек бетіндегі механикалық жолмен бұзылған қорғау шаранағы жегідеге қарсы қосымының әсерімен қайтып түзіледі. Қосым, яғни сілті және сілті жер металдарының алкил фенолаттары әсерінен басқа бағдары күкірді отының және май тотығының жегіделі агрессивті өнімдерін жою. Черножуков жегіделі процесті органикалық қышқылдарының метал тотығу гидратына, яғни су мен ауа оттегінің әсерінен нәтижесінде түзілгенді әсерімен түсіндіріп берген. Қышқылдылығы жасанды майларда қорғасын жегідесін реакция кинетикасын зерттегенде Рамая байқаған. Яғни ол қорғасын тілімшесінің салмағы майдағы қышқылының шоғырлануына пропорционал болады деп дәлелдеп берді. Лосиков бойынша 1,5 миллиграмм калий гидроксиді қышқылдылығы бар майлар су болмаған болатқа және шойынға әлсіз әсер етіп, бірақ мойын тіректерінің қоспаларынан қорғасынды ыдыратуға 0,5-0,6 миллиграмм калий гидроксиді қышқылдылығы жетерлік деп дәлелдеп берді. Майда судың болуы қорғасынды қоспаларының жегідесін күрт күшейтеді. Жуушы және дисперсті қосымдарға тоқталатын болсақ, яғни қозғалтқыш жұмыс істегенде цилиндр поршенді тобының бөлшектерінде жылтырсыр мен от қабықтар пайда болады. Олар бөлшектерден жылу бергіштігін нашарлатады. Қалдықтарының көбеюі поршенді балдақтарының жылдан жылжымалылығымен жойуына және де олардың кокстенуіне алып келуі әбден мүмкін. Компрессия төмендейді және мотор майының жануы өседі. Бөлшектердің беттерінен жылтырсырды және от қабықтарды тазарту үшін оларды қалқу күйінде өзгерту үшін майларға жуатын және дисперсті қосымдарды қосады. Жуушы қосымдар ретінде кең тараған сульфа және карбонды қышқылдарының тұздары. Сонымен бірге алкил фенолаттар, күлсіз және күлділігі төмен полимер қосымдар, сукцинимид туындысының негізіндегі қосымдар, күлділігі жоғары және жоғары сілтілі сульфанаттар мен алкил фенолаттар болып табылады.
Bizdin memlekette 1 maydın sülfanatı kosımı az neyi 4 bulgan. Al 2 komponentten juatın kastor mayının sülfa kışkıldarının kalsi tuzdarı және жегідегі қарсы күкіртті мотор майы болып келеді. Осы қосымды дизель майлары 3-5 пайызға қосқан. Кейінгі зерттеулер нәтижесінде аз не 5 қосым пайда болған. Ол барий немесе кальций тұздарының сульфа қышқылдарының сульфирланған петролиатумның минерал майы ертінді түрінде кездеседі. Бұл қосым жуушы от қабығына қарсы және жегідеге қарсы қасиеттерін жақсартады. Әсерлі жуушы және дисперсті күлділігі төмен полимер қосымдар кең қолданылады. Осы қосымдар негізгі мақсаты шайыр асфальт заттарының карбенді және карбойды қышқылды қабақтарының қозғалтқыш бөлшектерін тазарту болып келеді. Жуушы дисперсті қосымдарының әсері жібіту, бөлшектер бетінен қабықтарды тазарту, майда ерімейтін заттарды суспензияға айналдыру, сонымен қатар түйірлерді осы күйде ірітпей және седиментациялау қасиеттеріне негізделген. Жалпы жуушы және дисперсті қосымдарды қолдануы қозғалтқыштағы бөлшектерге қабықтарының пайда болуы айтарлықтай төмендетеді. Олардың сенімді және ұзақ жұмысыз қамтамасыз етуіне біз байқаймыз. Мотор майларының сапасын тұрақты өсетін талаптар көп функционалды қосымдарының композицияларын жасауының қажеттілігіне әкеледі. Осымен біздің 10-шы дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.